Мегаполистің бел ортасы саналатын Әл-Фараби ауданы 99,7% инфрақұрылыммен қамтылған. Қалаға кейін қосылған орамдарда да бейіл ауқымды шаруа атқарылған. Десекте кезек күткен мәселелерді жоқ емес. Аудан әкімі Ғабит Мәуленқұлов онлайн форматта ел алдында өткен жылға есеп берді. Бұл есептік жиын жылдағыдан ерекше, залға лық толы, халықта даудамайда жоқ. Пандемияға байланысты атқарылған жұмыстарды аудан тұрғындары әлеуметтік желі арқылы тыңдап, сұрақты да сол арқылы қойды. Бірінші кезекте аудан шеңберіне кейін қосылған елді мекендердің жағдайы сараланды. Бір ғана 195-ші орамды электр жарығымен қамтуға бюджеттен 253 миллион, сапалы ауыз су жеткізуге 301 миллион теңге бөлінген. 195-ші орамда қазіргі таңда табиғи газ 2026 жылы жүргізіліп, негізгі жұмыстары 2021 жылы аяқталып, 2021 жылы табиғи газға қосу жұмыстарды аяқталуға жоспарлануда. Одан бөлек негізгі бір көшесіне қазіргі таңда үлкен асфальт жол, одан қосымша тротуар салынды. Әл-Фараби орталықта орналасқандықтан аудан тұрғындарының басым бөлігі көпқабатты тұрғын үйлерде тұрады. Аудан аумағында 672 көпқабатты тұрғын үй бар. Алайда бұл нысандардың 40% тозығы жетіп ескірген. Сондықтан 2011 жылдан бастап үйлерді жөндеу жұмыстары жалғасуда. Осы уақытқа дейін 81 көпқабатты тұрғын үй қайта жаңарған. Қазіргі таңда бізде кезекте 46 үй тұр. Оларға бірінші және екінші хаттамалар толтырылып, толығымен үй иелерінің келісімін алып, қазіргі таңда тұрғын үй басқармасына тапсырылды. Есептік жиын баяндамадан кейін сұрақ жауаппен жалғасты. Instagram, Facebook желісі арқылы 20-дан астам сұрақ келді. Кейбір күрделі сұрақтарға қала әкімі Мұрат Айтеліп өз жауап беріп отырды. Жеке салаға қатысты мәселелердің сұрауы жиынға келген басқарма басшыларынан сұралды. Есептік жиынды түйіндеген шаһар әкімі алдағы жоспарымен бөлісіп, аудан әкіміне баға берді. Мен Әл-Фараби ауданын толық аралап, қаланың негізгі проблемалық мәселелерін анықтадым. Бұл мәселелердің барлығы бір жылдың ішінде шешу мүмкін емес. Сондықтан өзекті мәселелерді жүйелі түрде шешу үшін аудандардың 5 жылдық даму жоспарын тағайындадық. Әл-Фараби ауданы бойынша 2021 жылға қарастырылған қаржы 22 миллиард 10,3 теңгені құрап отыр. Аудан аумағында ауқымды істер күтіп тұр. Бұл жұмыстарды жоғары деңгейде атқаруға жұмыс жасайтын боламыз. Жалпы аудан әкімдігінің 2020 жылы атқарған жұмыстарына оң баға береді. Ауданға биыл бөлінген қаржы өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге артқан. Демек ағымдағы жылда ауқымды шаруалар атқарылатын болады. Мегаполистің бетпердесі саналған Әл-Фараби ауданының ажары ашыла түспек. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.